Ассалаумағалейкум, хабар арнасының эфирінде бет-бе-бет бағдарламасы. Мемлекет басшысы 2019 жылды жастар жылы деп жариялағаны белгілі. Осы орайда Астана қаласында инвестиция жастарға ешкімді тыс қалдырмайға атты халықаралық конференция өтуде. Біз бүгін осы тақырыпта сұхбаттасамыз. Студия қонағы Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Бейбіт Мамраев қатысып отыр. Бейбіт Баймағамбетұлы, студиямызға қош келдіңіз. Бүгін Астанадағы жалпы жастар мәселесі өзекті талқыланып жатыр. Халықаралық конференция деңгейінде біздің еліміз үшін қандай мақсатпен пайда береді? Бүгінгі жұмысын бастаған үлкен форум көп мемлекеттің өкілдерін жинап отыр. Жалпы өздеріңізге белгілі бүгін Қазақстанның ішкі саясатында негізінде мына жастар саясаты мынау даму трендінің үлкен бір бөлігі деп есептеуге болады. Себебі жастар саясаты бойынша жастарды біліммен қамту, жастардың денсаулығына назар аудару, жастарды жұмыспен қамту, осы мәселелерге мемлекеттің саясатында үлкен мән беріледі. Және де ол саясаттың өзіміздің енді айтатын бүгінгі конференцияда тәжірибемен бөлісетін мысалдар аз емес. Оның ішінде мына жастарды орта біліммен қамтамасыз ету толық. Ол біздің өзіміздің ата заңымызда 30-шы бабында айқын жазылған мемлекеттің есебінен деп. Және жоғары білімге жылдан жылға назар аударылып жатады. Биылдың өзінде мына мемлекеттік тапсырыстың саны 20 мыңға көбейді. Бұның барлығы әрине жастарға үлкен кең мүмкіншілік ашады. Сондықтан бұл конференцияда бүгін ертең осы 2-3 күнде пікір алысу аясында өзіміздің күнделікті тәжірибе, өзіміздің Қазақстанның жастар бағытындағы саясатты жүзеге асыруға біраз тәжірибенің үлгілі тәжірибелерімен танысамыз деген ойдамын. Рахмет. Енді Бейбіт Мамраев, осы ауқымды шараға 37 елдің парламент депутаттары, ғалымдар, сарапшылар, өзіміздің мемлекеттегі сарапшылар, осы жастар саясатымен айналысып жүрген үкімет емес ұйымдарда қатысып отыр. 200-ден астам қатысушылар бүгін келіп отыр екен. Осы шетелдерден келген қонақтардың жалпы тәжірибелік маңызын алуға Қазақстанның мүмкіндігі қандай? Әлемдегі бұл мәселе, жастар мәселесі, жастар саясат мәселесі біргелкі шешіліп жатқан жоқ. Жалпы бағыт бір: жастарды жұмыспен қамту, жастар туралы қамқорлық ету, жастарға жағдай жасау, жастарды ертең білім алғаннан кейін жұмыс орындарымен қамту деген ол жалпы бағыт. Негізінде әр мемлекетте өзінің ішкі құрылымына, өзінің жаңа экономикалық деңгейіне тиісті жастар саясаты жүзеге асырылады. Жаңа мен естігенім, әлемдік банктың өкілі, осы Қазақстандағы, біраз өзінің бір әлемдегі жүріп жатқан тенденцияларға кішкене жаңағындай бір не білдірді, жаңағындай өзгерістерге, соның уайымын. Өйткені мына білімге деген жастардың мүмкіндігі әр жерде, әр мемлекетте әртүрлі көрінеді деп. Сондықтан ертең келіп ол мына миграция мәселесі арқылы, ол жастар, білімді толық алмаған жастар миграция арқылы басқа дамыған мемлекеттерге барып жатқан жағдайда сол мемлекеттердің экономикалық әсер тигізуі мүмкін дегенде. Бұл бағытта мен өзіміздің жаңа Қазақстанға қатысты айтатын болсам, былтырдан бері мынау орта кәсіби білім беру, алғашқы мамандық алу тегін мемлекеттік есебінен береді деген бағдарлама бар. Ол енді жүзеген біздің Қазақстандағы колледжде жүзеге асып жатыр. Шында жоғарғы мектепке, жоғары оқу орнына оқуға бірден түсе алмаған балалар сол колледжге барып, алғашқы өзінің өміріне керек алғашқы жаңағы мамандығын алуға болады, жұмыс мамандығын. Өйткені өздеріңіз байқайсыздар, жалпы экономиканың бір жағынан цифрлық экономиканы дамытамыз дейміз, екінші жағынан тіпті осы күнделікті жаңа қол жұмыспен істейтін адамдардың саны азайып бара жатыр. Жалпы мына мемлекеттік қызметтің өзін көрсетуді, оның өзі жалпы мазмұны өзгеріп жатыр. Тек қана ол бір жай ғана қызмет көрсету емес, жалпы оның мазмұны, формалары да бүгінгі заманда өзгеріп жатыр. Сондықтан оған жастар дайын болғаны жөн деп ойлаймын. Заманауи глобалдық түрдегі талаптардың бәрін өзгерту, жастардың өзінің заман талабына сәйкес, әр елдің өзінің талабы да ерекше деп айтамыз. Дұрыс айтасыз. Бүгін конференцияда жаңа айтып кеттіңіз, енді әрлік панельдік сессиялар қарастырып отыр. Сол жақтағы өзекті бір мәселе, мына енді мемлекет басшымыздың 5 бастамасында жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыз, жаңағы кәсіптік білім алуға да мүмкіндік беру. Екіншіден, 20 мың гранттың 5 бастамадағы жастарға
тегін оқуға мүмкіндік беру осы гранттарды. Осы гранттар беру мүмкіндігін бүгінгі таңда жастарға қандай талап беріледі енді осы грантты алу үшін? Қандай біліктілік болу керек ол үшін? Білім саласында қандай өзгерістер керек? Заң шеңберінде қандай мәселелерді қарастыру керек деген сияқты мәселе? Жалпы түсінікті, жалпы жастар саясатын жүзеге асыру барысында тек қана оқитын жастарға ғана назар бөліп тынуға болмайды. Себебі ол оқудан тыс ауылдық жердегі жастар, жұмыс істеп жүрген жастар, жұмыссыз жастар, осы жалпы бүкіл осы страта жастар саясатын жүзеге асыруда қамтылу керек деп ойлаймын. Жастар саясатын жүзеге асыру ең алды сол оқыған жастар болады. Оқыған жастар. Бұл жағынан Қазақстанда барлық жағдай жасалды десек, ол артық айтылған емес. Бүгінгі ғылымның Қазақстандағы білімнің даму деңгейі жастарға жаппай біркелкі мүмкіндік туғызып отыр деп айтуға болады. Бірақ оның екінші жолы, екінші сатысында әр адам, әр жас өзінің жаңағы алып шыққан білімі бойындағы талабына байланысты өзінің білімін ары қарай толықтыруға өзінің әбден мүмкіндігі бар. Сол тараптан мысалы біз кейде білім саласында реформалар тоқтамай қойды, бітпей қойды деп айтамыз. Мүмкін ондай пікір дұрыс та шығар. Бірақ дегенмен өзгеріссіз болмайды. Өзгеріс үнемі болып тұру керек. Тек қана жастар айқын өзінің алдындағы мүдде мақсаттарын айқын көріп отырса. Жалпы мына экономикада, ішкі саясатта, әлеуметтік саясатта жастар өзінің орнын айқын көріп отыру керек. Сонда ғана жастардың алдына қойылатын талаптар жүзеге асады деп ойлаймын. Мәселен, енді жаппай барлық жастар, енді мысалы бұл жастарды кінәлауға болмайды. Мысалы айтамыз, кейде кеше мына экономист болғысы келді барлығы, юрист болғысы келді дейміз. Ал бүгін міне IT технологияларды игергісі келді барлығы. Бірақ осы жерде бір үлкен проблема бар. Мысалы IT технологияды игеруге жоғары білім әр кезде керек пе? Бұл деген жаңағындай жаттығу. Бұны қазір мына IT технология дамыған кезеңде мектептен білік біледі. Және жаңағы орта кәсіби колледждерден де оны алуға болады. Ал жоғары мектепте ол тікелей жаңағы IT бағдарламаның бағытында программирование жасауға. Енді біз мыңдаған программистер шығару шарт емес шығар Қазақстанға. Сол жағынан да кішкене іріктеген жөн, өйткені жастар ертең алданып қалмаса. Сондықтан осы жерде бір өзіңіз айтып отырған үлкен күрделі проблема бар. Ол болашақ мамандықты таңдай білу. Өзіне қандай мамандық алу керек. Қандай мамандық алу. Осы жерде тағы да соның шешу жолдарының бірі мектеп пен ата-аналардың сол жасөспірімді дүниеге көзін ашып, біліммен неткен кезде, білім берген кезде осы мәселені тыс қалдырмау керек деп ойлаймын. Жаңа панельдік арнайы секцияларда да осы мәселені қарастырады. Осы жалпы осы жастардың біліктілігін арттыру мәселесін біздің де енді айтқанда еліміздің де тәжірибесі өте мол, көрсететінімізде, айтатынымыз да бар деп ойлаймын. Жаңа бір баяндамашы өзінің несінде, жаңағында таныстырылымында графикалық түрде көрсетіп кетті ғой. Мүмкіндігі бірдей, бірақ ол әділетті ме дегендей. Бейбіт Мамамедұлы, жаңа айтып отырсыз, осы шетелден біршама қонақтар келіп жатыр. Жаңағы Жапония мемлекетінің бұрынғы премьер-министрі де келіп қатысып отыр. Біраз ұйымдастырушылар да қатысып отыр. Жалпы осы халықаралық деңгейде қандай қонақтар келді? Осы парламент, мәжіліс депутаттары әрине, бірақ осы қандай елдерден тәжірибе алуға болады осы Азия мемлекеттерінің ішінде? Мына бүгінгі жалпы қоғамдағы, оның ішінде жастардың арасындағы тенденцияларды былай сараптап қарасақ, үлкен бір проблемалар, психологиялық проблемалар. Жаңағы өзіне қолын жұмсау деген айтылды. Суицид проблемасы айтылды. Жастар өзінің орнын таба алмайды дегенде проблема айтылды. Оның ішінде мына ерте тұрмысқа шығу, сондай проблема. Кейде, мысалы, мынандай да статистика бар. Мына жұмысты алмай жүрген дамыған мемлекеттерде кейде солардың структурасында жаңағындай жұмысты алмай жүрген жастардың бір 20-30% өте жоғары деңгейде білім алғандар. Себебі экономика бір орында тұрмай дами береді. IT технологияларда, мысалы, бұрын 10 адам жасайтын бір технологиялық дүниелерді қазір автомат бір адам соны игеруге болады дегендей. Сондықтан мен ойлаймын, мына жаңағы бұрынғы Японияның
премьер-министрінің сөзіне құлақ тұруға болады. Ол кісі біраз қомақты мәселелерді айтып кетті. Ол кісі өз сөзінде біздің мәжіліс парламентінің төрағасының айтқан ойларын толығымен қолдап, сол ойларды ары қарай жалғастыруға біраз ынталандыруға, ары қарай дамытуға мүмкіндік жасауға, себебі Қазақстанның жастар саясатын бағытындағы проблемалар Қазақстан айқын көріп отқан оларды байқап отыр. Өйткені істеліп жатқан жұмыс, мына тіпті келесі жылдың 19 жылды жастар жылды жариялаудың елбасының, оның өзі осы бүгінге дейін эволюциялық тұрғыдан жасалып келе жатқан жастар саясатындағы жетістіктерді келесі жылы бір нәтиже ретінде шығару. 2004 жылы, ұмытпасам, жастар саясаты туралы заң қабылданған болатын. Бірінші тұңғыш рет. Енді сат-сатымен 2011 жылы біраз өзгерістер енгізілді, 15 жылы өзгерілді. Енді қазіргі мына заман талабына сәйкес те жастар саясатының заңына да біраз өзгерістер енгізу керек. Мен ойлаймын, осы жастар жылы аясында да осы заңға да сіздердің енді әлеуметтік комитеттің өзінің де бір ұсыныс ретінде, немесе үкіметтен келген заңның ұсыныс ретінде өздеріңіздің ойларыңызда табылар, жалпы әріптестеріңіз арқылы осы жастар саясатының заңын ары қарай дамыту мақсатында. Кез келген заңға бүкіл өмірді қамту мүмкін емес. Өйткені өмірдің өзгерістері заңнан гөрі тезірек болып жатады, көзге көрініп жатады. Сондықтан жастар саясатына да өзгерістерді енгізу керек. Заманның талабына сай, уақыттың талабына сай. Мысалы, мен де әрқашанда осы жастар саясатына белгілі проблемалар, ол біліммен қамту, жастардың денсаулықтары және жұмыспен қамтамасыз ету. Осы жағынан проблемалар бар. Сондықтан әрине біраз дүниелер жасалып жатыр, жастар практикасы, басқа да басқа шаралар, олар көбінесе жаңағы жастардың инициатива ретінде ғана жүзеге асып жатыр. Негізінде, жаңа мен айтып кеттім, негізінде осы жастар саясатының жүзеге асыруына тек қана оқуда жүрген, оқып жатқан жастар ғана араласпау керек. Бұған жұмыс жүрген жастар және жұмысы жүрген жастар барлығы соған араласқан жөн. Әрине, үлкен жастарға мына биыл өткен жылдары жастар саясаты білім және ғылым министрлігінің құзырында болды. Ол жерде осындай бір жаңадан бір подход іздеп, мысалы бүгін қоғамдық даму министрлігінің аясында бағана басшысы, сол министрдің басшысы айтып кетті, жастар және отбасын жөніндегі істермен айналысатын комитет құрылды деп. Сол бағытта жастар мен отбасы проблемалар ол енді бірге жүретін дүние. Сондықтан солай жүзеге асырған дұрыс деп ойлаймын. Ал енді бірден отбасы мәселесі, баспана мәселесі шығады. Сондықтан мына елбасының 5 бастамасы аясында жаңағы үй баспанамен бас қамту мәселесі бойынша 7-20-25 моделі жүзеге асса, әрине жастарға әжептәуір жеңілдік болады деп ойлаймын. Конференция барысында осы жұмыссыздық мәселесі, бұл өте бір күрделі мәселе, жалпы талқылайтын мәселе, жаңа халықаралық деңгейде осы сарапшыларда өздерінің ұсыныстарын береді деп ойлаймыз. Бүгін енді конференция барысында да осы жұмыссыздық мәселесін қалай ұлғайту керек, қандай мүмкіндіктер жасау керек. Ауылдық жерлерде мысалы жұмыссыздық мәселесі өте өзекті. Жаңағы жастарымыз қалаға шығып кетеді деген сияқты, ауылға көп бармайды, не себептен жұмыс орындары жоқ деген сияқты мәселелер көп айтылады. Осы мәселеге өзіңіздің шешу жолдарын айтып берсеңіз. Әрине, жұмыссыздық мәселесі, оның ішінде жастардың арасындағы жұмыссыздық мәселесі, ол бір қырынан ғана қарап қоюға болмайды. Бірінші жағынан қарасаңыз, жұмыс вакансиялар аз емес. Хабарланду арқылы қараймыз, вакансия аз емес. Екінші жағынан, сол ұсынылып отырған жұмыстар жастардың алып шыққан біліміне сәйкес келіңкіремейді. Білімдері жоғары болып, анандай неге жұмысқа бара алмауы мүмкін, ол бір проблема тағы да. Сондықтан мен ойлаймын, мына ең негізгі дүние осы бағытта шешетін, осы проблеманы шешетін жолдардың бірі, меніңше, ол жастардың өзінің бизнеспен айналысу проблемасы. Кәсіпкерлік проблема. Әрине, өз ісі болса, жаңағындай енді қазір жоғарғы оқу орындарына бизнес жоспарды жасау,
жалпы стартап компанияларды құру, ол кең насихатқа қойылған дүниелер, оны кең таралып жатыр, оны үйрену соншалық бір қиын неге апарып келтірмейді. Сондықтан мен айтар едім, осы даму процесінде жастардың жаңа қоғамдағы әлеуметтену проблемасы сол өзінің ісін ашумен байланысты болады деп ойлаймын. Ал енді нақты ауылдық жерге келсек, әрине ауылдық жерде ауыл шаруашылықтары бар. Мысалы былай алсақ, міне бұрынғы орташа совхозды алайық. Орташа совхоз, мысалы соның жаңағындай жыртатын, егін егетін жерлердің көлемі, мысалы жаңағы жердің бір 30 мың гектарға жеткілікті. Сол 30 мың гектарды бірнеше қожалық бөліп егеді, егін жинайды дегенде. Бірақ адамдардың саны, әрине ол бизнеспен айналысқан адам неғұрлым аз адамдармен көбірек жұмыс жасағысы келіп, айлықты азырақ төлегісі келеді. Ол түсінікті ғой. Бір жағынан, екінші жағынан бүгінгі технология, жаңағы бүгін Қазақстанда айналымда жүрген, пайдаланып жүрген комбайндардың да несі өте жоғары. Техникалық жағынан дамыған. Сондықтан, бірақ кең дүниені менімше тарылтудың бұл жерде ешқандай несі жоқ, себебі жоқ. Жұмыс табылады, жұмысты жастар өзі тауып ала алса деген. Өзінің ізденіспен, өзінің жаңа несін, білімін пайдалана білсе. Кейде бізді бір артық нәрсе жасап жатамыз, нұсқау беріп жатамыз. Мүмкін, мысалы мен бір ауылда жаңағындай біз өзіміз сайлаушылармен кездескенде осындай сұрақтар туады. Енді қашанғы біз мысалы ауыл жерде шаш тараз аша береміз, монша аша береміз дегенде бір ауылға бір шаш тараз, бір монша жеткілікті ғой. Сондықтан мүмкін жаңа қырларын іздеу керек. Ал мемлекет тарапынан жаңағы сол өзінің болашақ ісін, жеке ісін қолдайтын кредит механизмі ол қалыптасқан. Соны тек қана дұрыс пайдаланса. Дұрыс беру мүмкіндігі бағдарламаларды айтасыз. Демек, сұрауыңыз мүмкін бұл жерде проблема сонда неде дегенде. Проблема сол кең насихатталмайды. Кең жаңағындай жергілікті органдар соны насихаттамайды деп ойлаймын. Елбасы өз жолдауында жастар мен отбасы институтын кешенді қолдаумен мемлекеттік саясатын басымдығына айналуға тиіс деп айтқан болатын. Қазіргі жас отбасыларға біз қандай қолдау көрсетуіміз қажет? Жалпы жаңа баспана мәселесі болды. Бұдан да басқа, тағы да басқа қандай мәселелерді шешуіміз керек? Ең бастысы, дұрыс айтасыз, баспана мәселесі. Екінші, жұмыспен қамтамасыз ету. Мына жаңағы 7, 20, 25 модель пайдалану үшін тиісті көлемде айлық керек. Сол отбасының айлығы керек. Соны жан-жақты қарастыру керек дегендей. Екіншіден, мен енді көп жылдар осы салада жүргеннен кейін, мына жаңа өзіңіз сұрап отырсыз, білім саласында дегенде. Көзім жетіп отырғаны, мына отбасы мен мектептің саясаты бір бағытта жүріп отыру керек. Отбасында бала не көреді, соны есейгенде жүзеге асырады. Отбасы құндылықтардың. Отбасы. Жалпы қоғамда, жалпы, оның ішінде мысалы қазақ қоғамында құндылықтар, мәңгі рухани құндылықтар бар ғой. Оны ешкім ешқандай ревизияға салып жатқан жоқ қой. Сол құндылықтар адам тәрбиеленгенде, өскенде, дүние танығанда, өмір танығанда, ой өрісін кеңейткенде сол құндылықтар қала беру керек. Осы бағытта елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы өте уақытында, өте елге түсінікті, жалпы қоғамға түсінікті бағдарлама деп ойлаймын. Осы бағдарламаны бірігіп жүзеге асырсақ, Қазақстанымызда көп нәрсені өзгертуге болады. Ең бастысы сана сезімді өзгертуге болады. 21 ғасыр білім мен технология ғасыры. Бүгінде мүлдем жаңа мамандықтар пайда болып, ескілері жойылып жатыр. Біртіндеп мамандарға қойылатын талаптар да өзгерту үстінде. Бір сөзбен айтқанда, әлем мүлдем жаңа кейіпке еніп жатыр. Осы талапқа сай біздің жастарымыз өз-өздерін қай бағытта дамыту қажет? Әрине, бұл сұрағыңызға бір-ақ сөзбен жауап беретін болсақ, кітап оқу керек. Көбінесе мына жалпы адамзаттың жинаған рухани байлығын білім жағынан, тарих жағынан оны білген жөн. Себебі іргелі білімге ғана жаңағындай қолданбалы дүние орнығады.
ілгері білім болса. Ал жай ғана тек жаттығумен ғана білім алу, ол енді уақытша дүние деп ойлаймын, меніңше. Өйткені қазір заманда жаңа өзіңіз айтып отырғандай, үлкен биік талаптар қойылады, соған сәйкес болу үшін көп нәрсені білу керек. Ол бұрынғы заманда да солай болатын, қазіргі заманда солай деп ойлаймын, болашақта солай болады. Себебі бізге дейінгі жиналған білім, бізге дейінгі жиналған құндылықтарға сүйенбесек, біз ілгері жүруіміз қиынға түседі. Жаңалық күнде ашылып жатпайды. Бірді қосқанда екі болады. Оған күмән білдірудің қажеті жоқ қой деп ойлаймын. Екіншіден, әсіресе мына жаратылыстану бағытындағы ғылымдарды, математика, химия, физика пәндерін, биология пәндерін, қазіргі заманда пән араластық нелер өте көп, пән аралас. Технологиялар дамытатын, ұқсастық, технологиялар басымды болып бара жатыр. Сол дұрыс технологияны, тіпті дайын технологияның өзін жүзеге асыру үшін әрине білім керек. Ал жаңа технология шығару үшін оған ерекше білімдер керек деп ойлаймын. Сондықтан жастар мынау бүгінгі заманға сай тек қана интернеттен білімі ол оңай білім. Сұрақ қоясыз, интернеттен жауабын аласыз Google-дан. Ал дайын сұрақ, дайын нәрсеге әрине оның бұлайша жалпақ тілмен айтқанда дәмі басқаша болады. Мына байқасаңыз, қазіргі уақытта өте үлкен өзгерістер болып жатыр. Оның ішінде мен мысалы жаңа рухани жаңғыруды атағанымда 10 гуманитарлық саладағы жаңа оқулықтарды сол ағылшын тілінен қазақ тіліне аудару тапсырмасы жүзеге асып жатыр қазір. Ол кітаптарды міне алғашқы 18 кітап шықты. Жылы басталды осы мәселе. Сол 18 жарық көрген кітаптарды оқып отырсаңыз, ғажап дүние оның барлығы. Сондықтан осы мына жастарға қазір ол жоғары оқу орындарында, бірақ орта мектепке де мысалы оларда жетіп жатыр деп ойлаймын. Сол біраз білім алу процесінде біраз серпіліс береді деп ойлаймын жастарға. Технология ғасыры аясында біздің де еліміз қазір айтқандағы прогрессивтік түрде дамуға барысында шығып отыр. Оның ішіндегі жаңағы қазіргі еліміздегі міне цифрлық технологиялардың дамыту мақсатында көптеген салаларда қазір жұмыстар атқарылып жатыр. Үкімет тарапынан да мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес қазір осы цифрлық саясатты дамыту үшін көптеген мүмкіндіктер жасалып жатыр. Осы сандық дәуірде жоғары технологияны меңгеруге жастар қалай өздеріне талап қою керек? Осы цифрлық заманда жаңа тілдік мәселені білу, сол құралдардың бәріне ертең жастардың өздерін ынталандырып баруы, білуі, қолданысқа алуы деген сияқты. Ауыл шаруашылық болсын, индустрия саласы болсын, көп салаларда өздерін көрсете білу үшін сол технологияларды осы цифрлық замандағы дұрыс пайдалану. Осы туралы әңгімелессек. Түсінікті. Әрине, мына цифрлық технологиялар, цифрлық заман күрделі өзгерістерге әкеледі. Біріншіден, ол цифрлық технологияны игеру, былайша қарағанда жаттығу сияқты, жаттығу арқылы игеруге болады. Ал негізінде сол цифрлық технологияларды толығымен пайдалану үшін, ары қарай дамыту үшін, тағы да қайталап айтам, іргелі білім керек. Онсыз болмайды тағы да. Өйткені бір технологияны кез келген жерге, мына Қазақстанның, байтақ Қазақстанның жерінің өзінде климат жағынан ерекшеліктер бар емес пе? Бір жерде қатты жел соғып отырады, аяз, суық, бір жерде жылы болады дегендей. Сондықтан оны жаппай, мынандай бір негізінде мен бір нәрсеге назарыңызды аударып кетейін деп едім. Жалпы мына қойылып отқан мақсат міндеттерді науқанға айналдырмауымыз керек. Оның ерекшелігін байқастыру керек. Мына жергілікті билік оларға жаңа сол өңірді басқарып отқан азаматтар сол жаңа технология болсын, я басқа жаңалықтарды болсын, қалай пайдалануды өздері білу керек, біледі де. Сондықтан екіншіден біз кейде мына жаңа бір идеяларды жастарды жаппай шығарып, соны игеріңдер деп күштеп атамыз. Ол дұрыс жол деп айта алмаймын. Тез арада, тез уақытта. Тез уақытта. Ол науқанға айналып кетеді. Соның бар жастар, мен тағы да қайталап айтқым келеді, жастар өздері талпыну керек. Сол азғантай болса да ісін, жаңа бизнес ісін, стартап компаниясын жастардың өздері ашу керек. Өздері жету керек. Сонда ғана ол жеңістері, өздерінің жемістері де өте не болады жаңағында, өздеріне құндылықтар жоғары болады деп ойлаймын. Екіншіден, мына кітапқа байланысты соңғы уақытта
мына кітап шығару өндірісінде мысалы байқасаңыз жақсы кітаптар шығып жатады. Бірақ сол кітаптар саудаға түскенде тым қымбатқа айналып кетеді. Меніңше енді соншалық бір мәңгі жасаудың қажеті жоқ шығар кітапты пайдалану. Кітап жеңілдеу болса, оның переплеті жаңағындай қолға ұстайтындай пайдалануға ыңғайлы болатын болса деп ойлаймын. Сосын енді кейде сол кітаптардың тіпті көркем әдебиеттердің өзің кітаптардың форматы жолға алып жүретіндей болса, тіпті тамаша болар еді. Бейбіт Мағамбетұлы, өзіңіздің бір жақсы сөзіңіз маған есіме келіп отыр. Жастарға қолдау жасамасаңдар, оларға бөгет жасамаңдар деген сияқты сөз бар. Иә, рас, бұл енді өмірлік тәжірибе, жаңағы жұмыстан шыққан дүние ғой. Себебі біз кейде тым жастарға ақыл айтып, жан-жақты ақыл айтамыз да, сонымен мәселе шешілгендей болып жүреміз. Негізінде ақыл айтуымыз, әрине, ақыл кеңес ол керек дүние, бірақ дегенмен тек қана сол ақыл айтумен шектелмей, жастардың өздерінің түсінігін қолдаған дұрыс деп ойлаймын. Жастар үшін бірдемен шешіп берудің қажеті жоқ. Жастар өздері соған талпынып, өздері ілгері жүру керек. Сол тұрғыдан айтқан болармын мен. Өйткені жалпы бұл шынында да солай. Адамға көмек бере алмасаң, жаңағындай қолдай алмасаң, оған ақыл айтумен не өзгереді? Сондықтан бөгет жасамаған кей жағдайда бөгет жасамаған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені жастар өздері біледі. Бөгет жасамай, өздері еркін талап алып, ары қарай бәсекелік заманда бәсекелік жастар болдық деп ойлайсыз. Әрине. Біздің жастардың бойында ең жақсы деген үш қасиетті атасаңыз, қандай қасиет болуы тиіс қазіргі осы біздің жастарымыз? Ең бастысы, мен қазіргі қазақ жастарының, Қазақстанның азаматтарын, жас азаматтарының бойындағы бір үлкен нәрсені байқап жүремін. Ол білімге деген құштарлық. Жаңа айтып кеттік, осы 25 жылда 13 мыңның үстінде болашақ арқылы жастар Европа, Америка, Азия жаңағындай дамыған университеттерінде білім алып келді. Олар өзіміздің өндірісте, экономикада, білім саласында, ғылым саласында қызмет жасап жатыр. Соңғы уақытта бір тенденция байқалады. Сапалы білім алғысы келеді. Ал енді сапалы білімді кез келген жоғарғы оқу орын бере алмауы мүмкін. Сол тұрғыдан жолдауында елбасы жоғарғы оқу орындарды ірілендіру керек дегендей ұсыныс айтты. Ол біріншіден жоғарғы оқу орындардың потенциалын күшейтеді. Екіншіден сол өңірлегі жоғарғы оқу орындарының инфрақұрылымын былай толығымен пайдалануға мүмкіндік береді. Заманауи талабына сай. Залы болсын, я басқа лабораториясы болсын дегендей заманға сай. Сондықтан жастардың жаңа сапалы білімге ұмтылуы өте бұлай көңілге қонатын дүние деп ойлаймын. Осы мен атап өтетін жастардың бүгінгі заманның Қазақстан жастардың бір ерекшелігі. Екінші, мына отанға деген сүйіспеншілік. Соны байқағаным мынау шет елде оқыған азаматтар әсіресе сол отанға деген сүйіспеншілігін айқын білдіріп отырады. Өйткені басқа жерлерде салыстырма тұрғыда көріп келеді. Сондықтан өзінің отанына, туған жеріне деген өзінің үлесін қосқысы келеді. Әрине сол жаңағы жоғары жақсы сапалы білім алып келген жастарға жұмыс жағынан, қамтамасыз ету жағынан көмек беруіміз керек. Үшінші қасиет, мына жастардың бойында енді ол да бар қасиет, бірақ одан әрі дамыса деп ойлаймын, ол еңбекке деген құштарлық. Жаңағы жастарға деген, енді әңгімеміздің басына қайта оралсақ, жастардың денсаулығы, жастардың білімі, жастарды жұмыспен қамтамасыз ету мәселесі кешенді түрде глобалдық деңгейде, өңірлік деңгейде және ұлттық деңгейде шешіле беру керек. Рахмет, Бейбіт Баймағамбетұлы, студиямызға келіп бүгін бетпе-бет сұхбат берген үшін үлкен алғыс айтамын. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі аптаға дейін сау саламатты болайық.